Жаңа оқу жылында мектеп табалдырығын 6 жасар алпамыстармен бірге 5 жастағы балалар да аттайлады. Жаңадан қабылданған заң осындай мүмкіндік беру отыр. Алайда бұдан бейхабар атаналар балалардың балабақшамен ерте қоштасатынына алаңдаушылық білдірген еді. Бүгін тәртіптік кеңесте атышулы оқиғаға қатысты білім беру бөлімі басшысының орынбасары Батиха Пайдинаның ісі қаралды. Даудың басталуына ялы телефонға келіп түскен хабарлама түрткі болған. 72 атана балалары 5 жасқа толғандықтан бөбек жайдан шығарылатыны туралы СМС хат алған. Абдырап қалған жұрт дереу қалалық білім беру бөліміне барып жағдайды түсіндіруді талап етеді. Алайда бөлім басшысының орынбасары Батиха Падинаның сол сәттегі әрекеті көмек сұрап барған жұрттың ашу ызасын тудырды. Арызгерлері бөлімге келген кезде сол бөлім басшының консультация, яғни осы түсінік алу үшін жолыққан, сол кезде Пайдина тарапынан әдепсіздік таныту фактісі орын алған. Яғни Пайдина аталған ата-аналардың уәждерін соңына дейін тыңдамай кабинетіне шығып кетіп қалған. Бұл фактіні сол бөлімде қызмет жасайтын қызметкерлер өз түсініктемелерінде растап отыр. Батиха Падина бірінші сыныпқа бала қабылдау тәртібі өзгергендіктен оны түсіндіру мақсатында балабақша қызметкерлермен жиын өткізген. Алайда онда ата-аналарға СМС хабарлама тарату туралы мүлде сөз болған жоқ дейді ол. Сондықтан жаңа заң талаптарын дұрыс түсінбей осындай әрекетке барған төрт бөбек жайдың әдіскерлеріне сөгіс берілген. Көптеген ата-аналар тұрды. Мен оларды ескертем, қазір мен қазімен тез етіп білім басқармасына жиналысқа қатысып, сосын қайтып келгеннен кейін ары қарай жұмысты жалғастырамын. Ол ата-аналарға көрсеткен мәлімет бойынша кабинетіме кірген жоқ. Мен олармен сөйлескен жоқпын. Дәлізде оларға соны түсіндірдім. Олар әрине өте эмоционалды түрде бір-біріне енді ана жерде улап шулап әртүрлі сөздерді айтты. Мен олармен тоқтап, бір-бір сұрақтарға жауап берген жоқпын. Тараптарды тыңдай келе кеңес төрағасының міндетін атқарушы Рустам Ақмырзаев білім беру бөлімі басшысының орынбасары Батиха Падинаға тәртіптік жаза қолдану, сондай-ақ қарамағындағы қызметкерлердің жауапкершілігі мәселесін тиісінше жүргізбеген бөлім басшысы Жансұлу Төремұратованың ісін әдепті кеңесте қарауды ұсынды. Дей тұрғанмен кейбір кеңес мүшелері оларды жазаға тартуға келтірілген дәйектер аздық ететінін алға тартты. Кеңес мүшелері екі ұсынысты да дауысқа салып, нәтижесінде тәртіптік істі тоқтату туралы шешім қабылдады. Назерке Тоғжан, Рүстем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.